Ассаламу алейкум. Эфирде компания жалықтары, онымен таныстыратын Асаубек Айымбетов бүгінгі хабарымызда. Электр саласындағы жаңа әлеует. Сервиске арналған біз, Қазақстанды кәсіпкерлер қызмет саласының болашағы ауылда екеніне сенімді. Аграрлық инновациялар ауыл шаруашылығының 15 жаңа жобасы. Шектік тарифтер бағдарламасының аясында соңғы 5 жыл ішінде Қазақстанның электроэнергетика саласына бағытталған инвестициялар 300 миллиард теңгені қамтыды. 2009 жылдан бері қолданыстағы 500 мегаватт модернизациялан қосымша 1700 мегаватт өндірілген. Бұл Қазақстан экономикасы мен халқының қажеттіліктерін өтеуге мүмкіндік береді. 2018 жылға таман Қазақстанда екібастұз, Семей, Өскемен және Семей, Ақтоғай, Талдықорған, Алматы 500 киловатт электр желісі жоғары вольтты желілер салынады. Аталған желілердің құрылыс жобасы В настоящее время в связи с тем, что были изменены параметры, екібастұздағы екінші ГРЭС-тің үшінші энергоблогына қатысты айтарымыз, мерзімнің шегерілуі біріншіден бізде және Ресейде қуат қорының көп болуына байланысты, екіншіден бұл жобаға қатысты қаржыландыру мәселелері Қазақстан және Ресей тарапынан қарастырылып жатыр. Электромагистральдар іске қосылғаннан кейін Қазақстанда темір жолдың бірқатар энергия тапшылығы бар, телімдерін электрлендіру үшін қажетті жағдайлар қамтамасыз етіледі. Шекара аумақтарын және шалғай аудандарды дамытуға, баламалы энергия көздерін игеру жобаларын кеңейтуге қосымша серпін беріледі. 2014 жылы Қазақстанның электр энергетика жүйесі 2013 жылмен салыстырғанда 2,2% артық электр энергиясы өндірілген, 91,6 миллиард киловатт сағатына. По поручению президента. 2016 жылы қуат нарығына көшу кезінде шекті тариф қалай белгіленетіне келер болса, қазір тариф екіге бөлінеді. Бірі тұрақты құрауыш, бұл электр қуаттылығына арналған тариф, ол қайтарымды инвестициялар есебінен аталған инвестицияларды тартуға мүмкіндік береді. Екіншісі, электр энергиясына арналған тариф. Ал шекті тарифтер бағдарламасына келер болсақ, бұл бағдарлама аяқталады. Келесі жылдан бастап қуаттылық нарығына кіреміз. Бірақ шекті тариф сақталады деген жоспар бар. Әрине, дәл қазіргідей түрінде болмағанмен, мемлекет өз тарифін ұстап тұрады. Отандық кәсіпкерлер аймақтар мен ауылдық жерлердегі қызмет көрсету саласының болашағы жарқын болатынын айтуда. Қазақстандық бизнесмендердің сөзінше, осылайша ғана жұмыссыздықпен күресіп аймақтардың дамуына серпін беруге болады. Кәсіпкерлердің көндіруінше, бұл бағытты дамыту арқылы жаңа жұмыс орындарын ашып, елдегі экономикалық көрсеткіштерді жақсартуға болады. Бұдан өзге шағын және орта бизнес өкілдері Қазақстандық экономиканың қозғаушы күші бола білуі тиіс. Бұл туралы ел президенті де бірнеше мәрте айтқан еді. Қазақстанда шетелдік ірі инвесторлардың қатысуымен 15 жоба әзірленіп жатыр. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрі Асылжан Мамытбеков мәлімдеді. Қазіргі уақытта жоғарғы қосылған құнды қамтамасыз ететін сала ретінде қайта өңдеу өнеркәсібін дамыту белгіленді. Осыған байланысты елбасымыз Нұр Отан партиясының 16-шы съезінде берген тапсырмасының орындау мақсатында министрлік шетелдік ірі инвесторлардың қатысуымен 15 жоба әзірлеп жатыр. Бұл капиталға тікелей шетелдік компаниялар қатысатын жобалар. Аталған жобалардың құны шамамен 190 миллиард теңге. Етті қайта өңдеу және етті мал шаруашылығында 4 жоба, 60 миллиард теңгеден астам қаражатқа 3 құс фабрикасын салу жоспарланып отыр. Бұл бізге импортты 50% төмендетуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ сүт өндіру және қайта өңдеу, май өнімдерін өндіру және дәнді дақылдарды терең қайта өңдеу бойынша бірқатар жоба жоспарланып отыр. Асылжан Мамытбеков мәлім еткенде, аталған 15 жоба бойынша елімізде майлы дақылдарды қайта өңдеу бойынша 3 зауыт салу жоспарланып отыр. Өңдеуші жобалар Қазақстанның инновациялық дамуына үлкен үлес қосады және онда ең заманауи технологиялар тартылмақ. Ал өткен күндері ел президенті ауыл шаруашылығындағы өнімдерді өңдеу саласының даму қарқынына көңілі толмайтынын айтқан еді. Бұл олқылықты жою үшін аталмыш министрлік шетелдік инвесторларды тарту қажет деген тапсырма алды. Необходимо провести работу по привлечению 10 транснациональных компаний на перерабатывающую промышленность. Сельское хозяйство номер один сразу. Несколько можно. Одно на переработку мяса, другое переработка зерна. Пригласите их. Елбасының ескертуінен кейін министрлік олқылықтарды жою бойынша жұмыстарды бастап та кетті. Компания жаңалықтарымен таныстырған Асаубек Айымбетов 24 кезет арнасында келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.